Болашақ жарыңыз футболист болса, тұрмысқа шығар ма едіңіз? Иә. Неге? Денсаулығы мықты болады. Еще футболисттер как будто все красавчики, еще они умные. Кім ұнайды сізге Ордабасыдан? Ордабасыдан маған Эльхан Астахов. Бәрі ұнайды, бірақ маған негізі. Қайраттан ше? Қайраттан, Қайраттан ешкім ұнамайды, потому что мен Ордабасы маған. Болашақ жарыңыз футболист боламын десе, тұрмысқа шығар ма едіңіз? Жоқ. Иә, шығатын едім. Футболистерді өзім жақсы көремін. Ордабасыға қатты болеть еттім. Бүгін сендім, Алладан тілеп, Ордабасы жеңсінші деп, и менің тілегім қабыл алды. Бірінші орында Алланың орнында и екінші осы Ордабасының арқасында ғой жеңіске жеткендері. Маған Эвертон Мораес ұнайды, Бекхан Шайзада, Астанов. Вот Қайраттан ұнамайды ешкім. Да, конечно, көп ақша табады ғой. Жасұлан Әмір, Дастан Сәтбаев. Егер сүйікті ісі болса, барлығын қолдауға дайын. Мағжан, Анарбек. Иә, шығар едім. Ордабасының бай Елхан Астанов, сосын Жасұлан Әмір, сосын Сұлтанбек Астанов, Дастан Сәтбаев.